Hello guys, I hope you're hearing me. Biz өткенде бірыңғай геометрия айтқан болатынбыз. We talked about geometry and triangles in previous lessons, and now we are closing geometry chapters and carrying on with algebra. Algebra қайтып келеміз функцияға. So it's introduction to functions, функция. Now, first is defining a function. Мақсат бүгінгі определениесін білу, айту, түсіндіру және анықталу облысы мәндер жиыны деген бар. Соны анықтау. Сонымен definition and explaining functions in real life. Өмірмен мысалдар келтіру. There are many variables around us. Some of them are closely related to each other, and some of them are not. For instance, мысалы, өмірмен қалай түсіндіреміз функцияны? The number of students in a classroom and the quantity of oxygen in the same classroom are closely related. То есть, бір класстың ішіндегі студенттердің саны мен сол класстың ішіндегі оттегінің, әр адамның жұтатын оттегісінің көлемі бір-біріне байланысты ғой. Сондықтан it defines as a function. Біз бұны өмірдегі функция ретінде санаймыз. Ал сол класстың ішіндегі, мысалы, студенттер мен бұл класстың сыртындағы вообще қатысы жоқ, даладағы температура бір-біріне түк қатысы жоқ. So it's not a function in real life. And functions are used to show this relation between variables. То есть қатынасы, байланысы деген ол relation between variables, айнымалылардың арасындағы байланыс. Using that relation, we can estimate the results for possible cases. Below, the numbers on the right are related to the numbers on the left. То есть сол жақтағы айнымалы мен оның мәні мен оң жаққа сәйкес келу керек. Простой мысалмен келтірген. Кәдімгі 1-ге 1, 2-ге 4, 3-ге 9, 4-ге 16. So we can easily guess the rule that relates the number on the left to the number on the right. Мысалы, бізге функция берілсін дейді. Square the number деген. Square деген білесіңдер квадрат. То есть берілген санды квадратта деген. Оны қалай айтамыз дейді? X to the x squared. We can symbolize this. Қалай символмен жазамыз? X to the x squared. So if x is equal to 10, yeah, 10-ға тең болса, the square of the number is 100. If x is equal to negative 4 minus 4, the square of the number is 16. And if x is equal to 0.5, the square of the number is 0.25. Бір-біріне байланысты. Яғни мынау жоқ болса, мынау бола алмайды. Y-тің мәнін таба алмайсың. Y деген y, yeah? X and y. Бізде айтылады ғой қазақ тілінде тәуелді айнымалы, тәуелсіз айнымалы деп. Вот соны қазір түсіндіреміз. So obviously a way of expressing the result of the rule as shown above is not very practical. Яғни қайдан шыққанын түсіндіріп жатырмыз, былай жазып отырмаймыз ғой дейді. Оған бір таңба керек, бір notation керек. Notation деген белгіленуі. So writing it in the form 10 to 100, стрелкамен жаза бермейміз ғой. It's not clear which rule we are using. Біз шатасуымыз мүмкін, can be confusing. 10 мен стрелка 100 деп жазсаң, ол білмейсің, оны 10-ға көбейтіп жатыр ма,
немесе оған 90-ды просто қосып жатыр ма? It may add 90, maybe multiplying the number 10. Я, сондықтан бір общий формула керек дейді. In order to talk about this rule, in our case, square the number. Сондықтан біз нені қолданамыз? Variables'ты қолданамыз. Айнымалы. When we apply this rule to x, we get x squared. So f is the rule that converts x into x squared. Symbolically, жазылуы математикалық f of x. Бізде f of x деп оқсақ, ол f of x equals to x squared. So let's write the above sentences once more. Сонда қалай айтамыз? F of 10. F at 10 дегенде, 10-ды орнына қойып жатырмын дегенде, f of 10 equals 100. Или f of negative 4 equals 16. F of 0.5 equals 0.25. Сол жағына, оң жағына жазудан шатаспауымыз керек, я? X-тің мәні міндетті түрде бірінші жазылады. X, we write x on the left side and y on the right side. Y-тің мәні оң жағына жазылады. Note that for each number on the left, which is the first component, бірінші компонент ол x. Енді функцияның анықтамасын түсіндірші десе, біз айтатын едік қой, тәуелсіз айнымалының әрбір мәні тәуелді айнымалының әрбір мәніне тең болады деп түсіндіретін едік. Бұлда да дәл сол нәрсені қалай айтады? A function is a rule, то есть ереже, that assigns to each element x, x-ның әрбір элементі, мына a деген жиынындағы in set a, exactly one element y, or f of x. Дәл сол y-дың дәл сол мәніне немесе f of x-ке тең болған ереже дейді, b жиынындағы. Each element x in set a, exactly one element y in set b. A жиыны, b жиыны деген не ол сонда? Set a is called the domain. Set a жиыны деген ол x-тің қабылдайтын мәндері, жаңағы анықталу облысы ғой. Соны the domain деп айтылады. Ал b жиыны ол y-тің қабылдайтын мәндері, яғни тәуелді айнымалының қабылдайтын мәндері. Is called the range of the function f. Range деген мәндер жиыны, яғни y-тің қабылдайтын мәндері. Функцияның мәндер жиыны the range of the function. Яғни бізде x болмаса, сен y-ті таба алмайсың. Сондықтан ол x тәуелсіз ғой, ал y x-ке тәуелді. Ол солсыз таба алмайды, онсыз жүрмейді. We name, оны қалай айтамыз? We name x as the independent. Independent деген тәуелсіз. Independent variable. Ал y is dependent variable. Мысалы, тәуелсіздік күні дегенді айтады ғой ағылшын тілінде. Dependence day деп ше. Тәуелсіздік, тәуелділік, содан дәл сол сөз. Since the value of y depends on x. Енді ordered pairs, міне мына жерде b және s жиынын көрсетілген. Енді бұл жерде мынандай ереже бар, я? Мына бірінші тұрған, мысалға, b жиындағы бірінші тұрған сан 1-де 2, міне 2-де 6. X-тің мәні 1-де бола алмайды. Мысалы, 2 мән мына жерде 1-де 2, сосын тағы да 1-де 6 болмайды, бірінші таңбалар әртүрлі болу керек. X-тер, бірінші тұрған таңба ол қайталанбау керек, әртүрлі болады. Ал мына y-да, y-де, ол x-ның орнына мысалға әртүрлі сандарды қойғанда бір мән шығып қалатын жағдайлар болады.
Ол болуы мүмкін тәуелді айнымалда. Ал x-те ондай болмайды. Міне соны айтамыз. The set A would not be a function because the first component is paired with two different second components. This is a function since each first component has only one second component paired with it. Егер де осыған қарама-қарсы жағдай болса, онда ол функция болып саналмайды. Енді оны лучше мысалмен көрейік. Example 17. Бізден сұрайды. State, айт дейді. Whether the following relations define a function or not. Айт дейді. Мысалы, мына келесі функциялар define a function. Функция болып анықтала ма, жоқ па? Біріншісі A. 0, 2, 0, 3, 1, 6, 2, 4 дейді. Бұны қалай табамыз? Бұл жерде функция бола алмайды. Себебі, міне 0 қойғанда, 0 қойғанда 2, тағы да 0 қойғанда 3. Ондай болмайды. 0 қойғанда 2 ма, тек 2 болу керек. Яғни бірінші components will not change. Өзгертіп, ауысып тұрмау керек. So this is not a function. Бұл функция болып табылмайды. B. Minus 3, 1, negative 1, negative 1, 0, 1, 1, 3, 2, negative 2. Я, барлық x-тары әртүрлі. Бірақ, мына y-дің мәні, y-дің мәні, мына екінші тұрған. Мына жерде де бір, мына жерде де бір. Біріншісінде және үшінші мысалында. So it is a function. Бұл функция болып табылады. С. Бізге бір не беріп тұр, сөзбен түсіндіріп тұр. A relation, соотношение дейді. Having ordered pairs of the form radius, area of circle. Radius деген радиус, я. Area деген өткенде айтқан площадь, аудан. Of circle, шеңбердің ауданы. Бұл функция бола ала ма дейді сұрап тұр. Бұл функция бола алады, себебі әрбір шеңбердің ауданы, радиусы ауданына тікелей қатысты ғой. Бұл екеуі бір-бірін есептеп біз таба аламыз. Бір-біріне байланысты, бірі болмаса бірі болмайды, сондықтан it is a function. So radius of a circle related to the area of circle, so it defines as a function. Я деп жауап береміз. Екіншісінде мені түсіндірген. For each given radius, there is exactly one possible circle area. Белгілі бір радиусы бар шеңбердің оның бір ғана нақты ауданы болады ғой. Сондықтан this relation is a function. Келесі жағдай, a relation having ordered pairs of the form, мынау қатынасты сұрап тұр. Name and a surname. Аты мен фамилиясы дейді, өмірден алған. Жоқ, ол функция емес. Себебі аттары бірде, бірақ фамилиясы әртүрлі адамдар болады. Сондықтан it is not defined as a function. Ол функция болмайды. E. Соңғысы 1z, 2d, 4f with the domain 1, 2, 3, 4. Анықталу болса 1, 2, 4-ке болатын функция болып табылады ма? No, it's not a function because it has 4 elements. Мына жерде сәйкес келмейді. Бізге 3 қана таңбай керек, я? Енді қалай айтамыз? Notation, notation, белгілену. If the letter f represents a function, егерде f бізде функция болатын болса, then the notation f of x means, нені білдіреді? Сөзбен айтқанда, apply the rule f to the number x. And we read f of x as f of x деп оқисын деп тырнақшаға алып жазып қойған. F of x. Example, given the function, есепте берілген функция, with the rule multiply a number by 3 and add 5 деп сөзбен айтып тұр бізге. Санды 3-ке көбейт және 5-ті қос дейді.
formalize it and find its value. Осыны өзің өрнекпен жазып, оның мәнін тап дейді. Егер де when the number is minus 3, negative 3, negative 1, 0, and 2. Biz aytamiz шығару жолы solution. Clearly, we have a long rule for a mathematician. If we denote the number by x and the rule by f, then we have, былай жазамыз өрнекті, 3x plus 5. Number деп тұр, number деген белгісіз сан, оны x деп алды. So f of x equals 3x plus 5, and we need to find f of negative 3. Минус 3-тегі мәнін тап деді, яғни мен f of negative 3-ді қазір есептеп табуым керек. Сол үшін орнына қоям деймін. So we substitute negative 3 into the function. Функцияға минус 3-ті қоямын. Negative 3 in the place of x, and we get f of negative 3 equals negative 4 minus 9 қосылған 5 minus 4. Дәл солай барлығы. Substituting negative 1 in the place of x, f of negative 1 equals to 2. Келесі, given the function f of x equals, нені қалай айтамыз модульді? Absolute value, абсолюттік мән. Absolute value of 2x minus 3. 2x minus 3-тің абсолюттік мәні. Find f of 1. Бірді қой. F of 1 equals to absolute value of 2 times 1 minus 3 equals to absolute value of negative 1 equals to 1. We only get positive value from absolute value. Не дедік? Абсолюттік шамадан әрқашанда оң сан шығады. So we use f of x, but there are different notations. We could use different letters, G, H, T, S, U, V. Қайсысын қолдансақ та, оны функция ретінде жаза беруге болады, я? Тек қана f деген әріп емес қатып қалған. Given the function, мына жерде де negative 2 plus f of 4, we add, қосып орнына просто қойған, соны түсіндірген, білесіңдер деп ойлаймын. Мына жерде бөлшек. Check yourselves. Бізге есеп берілген тағыда. Is the relation having ordered pairs in the form of months, its season, a function? Не деп сұрап тұр, осында маған қазақша кім түсіндіріп береді екен? Түсіндіңдер ма сұрақты? Months деген не? Month деген. Ай, я. Және мезгіл, season. То есть бұл функция болып санала ма деп сұрайды өмірде. Мысалға, айға қарап, мысалға қаңтар айы десе, біз айта аламыз, точно, ол қыс мезгілі. Біз уже сен Y-тің мәнін тауып тұрсың, типа өмірде. So it defines as a function. Yes, it's a function. Бұл функция. And екіншісі, what about the relation with ordered pairs in the form of season and months of it? Ал егер керісінше болса дейді. Ал керісінше болса, no, I cannot say it's a function. Маған мысалға күз мезгілі десе, мен оның нақты қай айда айтып тұрған айта алмаймын, себебі ол 3 ай бар. Мен оны білмеймін, So it's not a function. Ол функция емес. Second, given the function f of x equals to x squared minus 5x, find f of 0, f of 3, f of negative a дегендерді тап дейді. Түсіндіремін, сонда
I substitute 0 into the function x squared minus 5x. So I get, ойша есептеп жатырмын, иә? 0 squared minus 5 times 0 equals to 0. Нөлге тең болады ғой. Солай үшті де орнына қойдым, азайттым, алдым деп сөйтіп түсіндіреміз, иә? Үшіншісі, given the function, бізде уже не берілген? System. System деген жүйе. Система деген ғой енді. F of x equals to x squared minus x. Егер де жазылып тұр. X greater than 0. Нөлден үлкен болса, осыған қой дейді. And системада екіншісі бар. For егер де if x less than 0. Less than or equal 0. Нөлден кіші немесе тең болса. Find f of negative 2. Минус 2 деген ол нөлден кіші. Яғни, мына, егер де деген мына жағдайға қараймын. Second condition, екінші жағдайға. So, it's 4. Бірден мәні 4 деп жазылып тұр. Есептемей ақ қоямыз. Келесі, find f of 0. F 0, 0-ді тап. Тағы да 0-ге тең ол мына екінші жағдай. Second condition, the answer is 4. Үшіншісі, f of 5. 5 деген ол greater than 0. Үлкен 0-ден, яғни мынаған қоямын. 5 squared minus 5 equals to 25 minus 5 equals to 20. 25 азайтылған 5 дедім. Сонда үшіншісі міне жауабы тұр. 4, 4 and 20 деген мән шықты. That's why given that f of 2x minus 3 equals to x squared minus x. F of 1-ді тап. Бірінші мына жерге 1-ді қойдым. 2 times 1 minus 3. 2 азайтылған 3 ол минус 1. Енді f of negative 1. Мына жерге минус 1-дің квадраты. Negative 1 squared is 1. Минус 1-дің квадраты 1. 1 азайтылған минус 1 деген ол қосу болып кетеді. Таңбаны өзгертеді дегенде change the sign. Таңба деген sign. So we change the sign. 1 plus 1 is 2. The answer of 4 is 2. Деп 2 деп жауабын таптық. Анықталу облысына кеттік. Не ол анықталу облысы деген x-ның қабылдайтын мәндері. The number x which f of x is a real number. Если бізге ешқандай жаңағы өздері есепте берілмесе, x осындай мәндерді қабылдайды деп, the set of a real numbers x for which f of x is a real number. Егерде міне conditions, condition деген ешқандай условия, ешқандай conditions берілмесе, ол real numbers деп белгілейміз. Яғни нақты сандар жиыны r деп белгіленеді. Немесе кейде өздері беруі мүмкін есепте. For example, if we write, міне мына жерде 2-ден 5-ге дейін деп беріп қойыпты. Яғни, the domain is the set of all real numbers such that 2 кішіне тең x кіші 5-тен 2 less than or equal x less than 5. Осы аралықтағы сандарды қабылдайды. Or бөлшек болатын болса, fraction болатын болса, fractionның denominator бөлімі 0-ге тең болмау керек деген ереже бар. Немесе түбір асты болса, square root түбір асты болатын болса, онда ол 0-ден үлкен не тең болу керек, яғни greater than or equal 0 болу керек. Себебі түбірдің астында negative numbers бола алмайды. Түбірдің астында теріс сан бола алмайды. Немесе бөлшектің бөлімінде 0 бола алмайды. It cannot be 0 in the denominator of a fraction. Rules, алгоритм, анықталу облысын табудың. Алгоритмде не дейді? Polynomial functions have any real number.
as their domain. Domain анықталу болса. Полиномиал деген өткенде айттық қой, көп мүше. Кәдімгі көп мүше берілсе, ол x-ның орнына любой санды қоя аламыз, яғни real numbers r деп белгілейміз. Domainге анықталу болсына. Ал егерде rational functions болса, rational, яғни бөлшек функциялар болатын болса, all да have any real number except деген только, кроме, мынадан басқа дейді. The ones that make the denominator zero, яғни бөлімін нөлге тең қылатын мәннен басқасының барлығы алынады. Even degree root functions, дәрежесі жұп болатын функциялар. Олар да не дейді? Have any real number. Барлық real numbers'ты қабылдайды. Егерде түбірінің астындағы сан оң болатын болса, non-negative. Non-negative деген теріс емес, яғни оң сан. Немесе positive деуге де болады. Odd degree functions, odd деген ол жұп, тақ сандар. Жұп деген even, odd деген тақ. Degree root functions. Дәрежесі тақ болатын функциялар have any real number as their domain. Оған да барлық real numbers бола береді. Әсіресе мына 3 дәрежелі түбірдің астында теріс сан бола береді. Тек квадраттық түбір астында теріс сан болмау керек. If a function contains the combination of the above functions, combination ол атайды тұр, комбинация. Егерде бірнеше функцияның комбинациясынан құралған функция болса, жаңағыдай система болса, жүйе, онда не істейміз? Қиылысуын аламыз ғой. Қиылысуын intersection деп айтамыз. Intersection of all conditions. Мысалы, find the domain of the following functions. Мына функцияның анықталуы болса қандай? Асында f of x equal to x squared plus 2x minus 8. Бұл жерде квадраттық теңдеу, сондықтан анықталуы болса любой x-ның орнына любой санды қоя аламыз. Сондықтан the polynomial functions are defined for any real number x. So d equals to r. R-ға тең. Second, f of x equals to 1 over x plus 2. So x plus 2 cannot be equal to 0. Yeah, бөлімі нөлге тең бола алмайды. So x cannot be equal to negative 2. Теріс санға минус 2-ге тең бола алмайды. Яғни минус 2-ден басқа сандар қабылдайды. So domain of function is negative infinity to negative 2, минус шексіздіктен минус 2-ге дейін, and union деп айтсақ болады, қосындысы жаңағы бір-біріне біріккен деген мағынаны білдіреді. Union negative 2 to infinity, минус 2-ден шексіздікке дейін. C, f of x equal to square root түбір асты 2x plus 1. The square root is defined when the expression under it is non-negative. Non-negative, теріс болмау керек. Сондықтан 2x plus 1 greater than or equal 0. Үлкен немесе кіші 0-ден. Осы теңсіздікті шешкенде, when we simplify this inequality, we get x is greater than or equal negative 1 over 2. Минус 2-ден бірден үлкен немесе кіші болса. Сондықтан анықталуы болса negative 1 over 2 to infinity. Мына жерде де соны айтқан.
Мына жерде бір басқашасын айтып көрейін. Через 10 минут дейді. Find the domain of the following functions. Мысалы, C. C-ді қарасақ, төрт түбір астында екі көп мүше. Two polynomials көбейтілген. Plus a fraction, бөлшек. Енді бұл жерде бірден қарайтын нәрселерің түбір мен жаңағы бөлшектің бөлімі нөлге тең болмау керек. Дегенді айтуымыз керек, So, the expression under the root, міне, түбір астындағы өрнек, нөлден үлкен немесе кіші болу керек. So, expression under the root will have to be greater than or equal to 0. So 12 minus 3x multiplied by x squared plus 7 have to be greater than or equal to 0. және бөлшек бар 1 over x squared plus 2x. The denominator of this fraction cannot be 0. So, to find the domain, we should solve the system. Бізде уже екі нәрсе болғандықтан, біз қиылысуын аламыз. We take the intersection of the system. Осы системаны шешіп, қиылысуын аламыз. So, the first expression is 12 minus 3x is greater than 0. 12 минус 3x үлкен не тең 0-ден дегенді аламыз. Себебі екінші жақша x квадрат плюс 7 is always positive. Әрқашанда оң сан. Кез келген санның квадратына 7-ні қоссаң, ол әрқашан оң сан шығады, x квадрат всегда оң сан. So, 12 минус 3x деген жаңағы теңсіздікті, inequality'ді шешеміз. Сонда x кіші немесе тең 4-тен болады, өйткені 12 divided by 3 is equal to 4. Екіншісі, we take the x outside of the brackets, so the roots of this equation is 0 and negative 2. Екіншісінен 0 және минус 2 шығады. Сонда бұлардың қиылысы, the intersection of this system should be negative infinity to minus 2, union negative 2 to 0, минус 2-ден 0-ге дейін, and from 0 to 4, 0-ден 4-ге дейінгі мәндерді қабылдайды. Минус 2 кірмейді, 4 кіреді, includes 4. Negative 2 is not included. Минус 2 кірмейді. Also check yourselves 9 мен сондай есепті 9 мен 10 мен домашкаға жіберген болатынмын. Соны бүгін жіберулерің керек. Және словарь, ол жақта аудиода бар. Қайталасақ, қолданған ключевой сөздер, keywords, function, конечно же, function and relation, relation, graph, функцияны біз әлі сызамыз. Draw, set, value, dependent value мен independent value өте маңызды. Dependent, independent, domain, жаңағы айтқан domain of function, range of function, integers, real numbers, system, жаңағы мындай выраженияларды қолданамыз. Should not be equal to 0, cannot be negative, expression under the root, root, square root, components, define, notation of function, variables, substitute, plot the function, finite, infinite, coordinates. Жерде даже infinity деп айтамыз, жауабын айтқанда, negative infinity деп шексіздік существительный болып кетеді. Олай түсіндіреміз. Тағы жоқ функцияларда кейін айтамыз. Болды. Сұрақтарың болмаса, the lesson is over.
алты адам отыр екен. Түсініп жатырсыңдар ма, әлде түсінбей жатырсыңдар ма? Дұрыс. Жарайды. I'm closing the live stream. Goodbye. Goodbye, teacher.